Берді қорытынды жаңалықтар. Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш. Тізгіншілер Гүлназ Әлімгерей және Мейіржан Әлібекұлы. Қаңтардың 15-і, яғни алдағы жексенбі елімізде парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарын сайлау күні. Қазір дүрмекке толы дүбірлі додаға елдің қиыр-қиырында дайындық қызу жүріп жатыр. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы салмағы зор саяси шараға қатысты халыққа үндеу жолдады. Алдағы сайлау еліміздің дамуы демократиялық құндылықтардың нығаюы үшін өте маңызды. Мемлекет сайлаудың ашық, адал, айқын және бәсекелестікпенен өтуіне барлық жағдайды жасап отыр. Оны баршаларыңыз көріп отырсыздар. Электоралдық науқанның барлық кезеңіндегі заңдықтарды сақтау қамтамасыз етілді. Саяси партиялар бұқаралық ақпарат құралдарын тең дәрежеде пайдалана алды. Сайлау процесіне қатысушылардың бәріне сайлаушыларын өздерінің сайлау алды тұғырнамасымен таныстыруға кеңінен мүмкіндік берілді. Қай партияның ел мүддесіне арналған нақты бағдарламасының бар екенін, ал қай партиялардың тек бос сөз, алдау және жала жауымен жүргенін халық нақты көрді. Барды жоқ деп елге іріткіс салатындарға халық өз әділ бағасын береді деп сенемін. Халықаралық қауымдастық сайлауға зор ықылас танытып отыр. Біздің болашағымыз, бірлігіміз, тұрақтылығымыз өзімізге, әрбіріміздің таңдауымызға байланысты болады. Осыны әркез есте сақтауымыз керек. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада бір топ еуропалық байқаушылармен кездесті. Кешірім өтінеміз, дәл қазір материалымыз эфирге дайындалып жатыр. Қалай дайын болады, зейіндеріңізге ұсынамыз. Ал кеше кешке бүкіл ел саяси партиялар арасында өткен телевизиялық дебаттың куәсі болды. Сайлау алдындағы бұл сайысты орталық сайлау комиссиясы ұйымдастырған. Пікір сайыс алаңындағы аламан еліміздегі саяси бәсекелестік деңгейінің жоғарылағанын көрсетті. Тәуелсіз сарапшылардың дебаттан алған әсері қандай болды екен? Тыңдап көрейік. Кеше өткен саяси партия басшыларының телесайысын бақылаған сарапшы мамандар пікірталас бағдарламасын өте қызықты өтті деп бағалап отыр. Партиялар өздерінің сайлауалды тұғырнамаларын көрсетіп, халыққа жақындай түсудің тағы бір мүмкіндігін пайдаланды. Бағы жанып, алда парламент орынтағына жайғасқан жағдайда қандай мәселелерді қолға алатындығын жеткізді. Солардың ішінде Нұр Отан партиясының ұсыныстары құлаққа қонымды болды дейді ел экономистері. Нұр Отан партиясының тұғырнамасына келетін болсақ, олар жауап но 2017 жылға дейінгі елдің дамуына байланысты өздерінің бағдарламаларын көрсеткен. Сол жерде жалпы мынау адам басына шаққандағы жалпы ішкі өнімді бірнеше өсіруге, сонымен қатар болашақта мысалға Қазақстанның мынау үлкен ұлттық компаниялардың біраз акцияларын халықтың игілігіне беру, сонымен қатар жалпы мынау медицинаның білім беру саласын, басқа да салаларды, өндірісті, өнеркәсіпті, сонымен қатар мынау өнеркәсіп саласында көптеген ұсыныстары бар. Сарапшылардың пікірінше, Нұр Отан партиясының нақты іс-қимыл жоспары бар. Бағыт бағдары айқын. Халық үшін мақсат міндеттерін де анықтап алған. Ал телесайыс кезінде мұндай жауапкершілік өзге партиялардан байқалмады. Сондықтан мұндай олқылық алда ескерілет деген ойдамын дейді сарапшы Николай Кузьмин. Нұр Отан партиясынан шыққан Нұрлан Нығматулин телесайыс кезінде өзін сенімді ұстады. Партияның мақсат міндетін алда атқарылар шаруаларын жақсылап айтты. Қайсаровтың өзгеге емес өзіне сауал жолдап, өзім жауап беремін дегені сәл ұяттау болды. Бұл шетелдік көрермендерге қалыпты нәрсе болып көрінгенімен, біздің халық үшін бұл жатқылық деп есептеймін. Мұндай теледебатты бақылаудың арқасында сайлаушылар қай партияға таңдау жасап, дауыс беретіндігін нақтылайды дейді экономика ғылымдарының докторы Ерлан Арын. Оның пікірінше осы телесайыс арқылы Нұр Отанның ел үшін жасаған ерен еңбегі анық аңғарылды. 20 жылдың ішінде талай игі істер істелді. Оны жоққа шығару деген меніңше кәдімгідей бір есі сау адамның аузынан да шықпайтын нәрсе. Мен ойлаймын, кезінде қазақ бабаларымыз осындай кісілерге, осы Тұяқбай, Қайсаров секілді адамдарға шығарған сияқты, осы дайын іске сыншы көп деп критиканство, анау тырнағының астынан кір іздеу деген әңгімелерге, осыған анау бір құмалақ бір қарынманды шертеді деген әңгімелерге келгенде, осы сол кісілердің сөздеріне арналған сияқты маған. Ресейлік сарапшы Алексей Власов та саяси партиялардың телесайысына жоғары баға беріп отыр. Оның пікірінше, мұндай пікірталастар халық үшін ең өзекті мәселелерді жеткізудің шынайы алаңына айналып отыр. Ақжол,
Ақжолдықтардың теледебатқа дайындығы жаман емес. Алайда олар бизнестің мүдделерін қорғауға баса көңіл бөліп, әлеуметтік саланы ұмытып кеткен секілді. Сондықтан бұл саяси партия үшін жақтастардың санын көбейту қиынға түсе. Ал Нұр Отанның дайындығы айқын көрініп тұрды. Сөз жоқ. Жалпы алатын болсақ, дебат менің көңіліме шықты. Сырттан бақылау өте қызықты болды. Кеше өткен саяси партия жетекшілерінің телесайысы қоғам арасында да ерекше қызығушылық туғызды. Жазира Досмағанбет, Жасын Біркенов, Болат Аманбаев, Айгерім Мусина, Дархан Али, Қазақстан ұлттық арнасы. Алуан алуан жүйрік бар, әліне қарай шабады. Шынында да кешегі телевизиялық пікірсайыс елді елең еткізіп, бәйгеге түскен 7 партияның парасат пайымына, ой өресіне халық көз жеткізді. Қызу сөз талас, байсалды ұстаным, ұтымды ұсыныс бәрі болды. Бұл теледебат саяси бәсекелестердің қарым қабілетінің қаншалықты екенін көрсетті. Бәрін айтты, бірін айт, әйтеуір саяси бәйге ел жұрттың өңілінен шықты. Халық айтса қалып айтпайды. Дәл осы аламан кімнің шын мәнінде мықты екенін де көрсетті. Біз бұл жайында халықтан пікір алғанда нақты білдік. Сонымен назарларыңызға кешегі өткен теледебат туралы Нұрбек Бекбау дайындаған бейнематериал ұсынамыз. Теледебат тартысты өтті. Қиыннан қиыстырылған қисық сұрақтарға дөп түсетін жауаптар беріліп жатты. Сөз кезегі мінберден мінберге ауысып жатты. Адуынды кім екені осы сәтте анықталып жатты. Жұртшылықтың кеше көргенін сөзімен осылай деп түйіп бергені бар. Нұр Отанның жұмысындағы бағдарламасындағы ең бір назар аударатын халықтың көңілінен шығатын бұл болашаққа деген талпынысы, болашаққа деген қадамы. Мысалы, Нұр Отанның өзінің 2020 жылға дейінгі бағдарламасы былай деп аталады. Қазақстан 2020 жаңа кезеңге кезең деп аталады. Міне осының өзінің астарында қандай? Мұның астарында біріншіден жаңағы демократиялық дамуды қолдау жатса, халықтың әл-ауқаты, тұрмыстық жағдайы, экономикалық өсу, индустриалды инновациялық жоба осының барлығы Нұр Отанның бағдарламасынан орын алған. Ал енді халықтың еті қалай? Халықтың негізгі ниеті осы дамуға, осыған құлаш ұру емес пе? Ендеше өзі қандай таңдау болуы мүмкін? Қандай талған болуы мүмкін? Жаңа кезеңге мен ойлайым, осындай бір жаңа қадаммен Нұр Отан басып отыр. 7 партияның пікірін мен жақсы тыңдадым. Барлығы да өте көңілге қонымды. Соның ішінде мен өзім Нұр Отан партиясының бағдарламасын бірден бір қолдаймын деп есептеймін. Өйткені бұл партияның бағдарламасы осы халықтық демократиялық партия болғандықтан кейін халықтың барлық мәселелерін шешіп беріп жатыр. Әлеуметтік мәселесі болсын, тұрмыстық, материалдық мәселелер болсын. Дегенмен де қоғамда барлық мәселелер бірден болмайды ғой, қайшылықсыз нәрсе де болмайды. Бірақ дегенмен де осы партия бірден бір үлкен рөл атқарады деп мен өзім ойлаймын. Нағыз пікірсайыс болды деп ойлаймын. Яғни бұл демократиялық қоғамның нағыз бір көрінісі. Айтып өтерлігі, Нұр Отан партиясы осы пікірсайыста ең бір нағыз шынайы тұғырнаманы, шынайы пікірді анық жеткізе білдік. Партиялардың дебатын тыңдадық, бұл сөз жоқ. Қазіргі кезеңде біздің еліміздің алдында тұрған үлкен бір белес болып табылады. Сондықтан да оны зейін қойып тыңдай отырып, осы партиялардың алға қойған мақсаттар мен міндеттерін зерделей отырып, мен өз басыма келетін болса, мен алдымен қазіргі уақыттағы биліктегі партиямыз, елбасының партиясы Нұр Отанның тұғырнамасын жақтап, бұл көңілге қонымдырақ және алдына қойған мақсаттары нық елдің болашағына әсер ететін және биік деңгейлерге көтере білетін бірден бір тұғырнама екендігін көре алдым. Сонда пікір қалыптасты. Астаналық ағайынның да айтары бар. Себебі елорданың тұрғыны болғандықтан жаңалықтан қалыс қалуды, қалқи беруді олар жөн санамайды. Бұл да болса, алдағы саяси науқанға деген жұрт көзқарасы болса керек. Кеше нені дебатты көрдім, әр партияның өздерінің ұстанымдарын айтты. Соның ішінде көбіне алған Нұр Отан. Кешегі хабар телеарнасынан болған теледебат Нұр Отан партиясының пайдасына шешілді деп өзім солай ойлаймын. Кешегі сол теледидардан көргеніміз жаңағы партия туралы. Әлхамдулилла, барлық партиялар пікірталастарын өздерінің айтып жатыр, бірақ ең бастысы бұл да Нұр Отан партиясы ол елбасының ұстаған партиясы. Бәріміз де сол Нұр Отанды қолдаймыз. Маған ұнайтыны сол ішіндегі Нұр Отан партиясы. Кешегі дебатты көрдім, сонда әр партия өз пікірін айтып жатыр екен.
Сонун ичинде эң утумду партия менин оюмча Нур Отан партиясы болду деп ойлоймун. Жана ошол убакытка дейин да, будан кийин да Нур Отандын жумушу алга жүрө берет деп сенемин. Жалпы негизи кечеги дебатта көптөгөн суроолор көтөрүлдү. Анау элимиздин саясий, экономикалык тургудагы жүйөсүндө жаңы даму жолунда. Арине энди Нур Отандын бүгүнкү бийлик партиясы Нур Отандын алга коюп аткан жаңы жоспору, жаңы сайлоо алды тугунамасы башкалар менен салыштырганда арине адилдирек жаңылдыгы булай айтканда реалды жал жүзөгө асымда десек болот. Кешеге өткөн телетартышка дүйүм журттун берген багасы осы. Бастысы басым партия алден аныкталгандай. Алдагы күндөр муну нактылай түшөр. Нурбек Бекбаев, Дархан Алибек, Улуттук Арна. 7 партия арасында болатын саясий аламанга электораттын 80% катышат деген болжам бар. Яны Казакстан халкы Каңтардын кагы ортосунда болатын науканга беже карап жаткан жок. Барып даусумузду беремиз деп бекинип отургандар көп. Эл агаларда элимиз үчүн маңызды шарага белсенди атсалышпак. Өнөр менен маданият кайраткерлери саясий науканга деген көз карасы менен ой тужумдарын айтты. Есболат айда болсун пикирлерин тыңдады. Есмухан Обаев өнөрдүн өз адамы. Сахнагер тулга саясатка көп кумар эмес, бирок элде болуп жаткан саясий окуялардан тыс калган кези жок. Бу жолда эс агаң элдин алды болуп шайлоого барат. Даусын берет. Ынтымагы менен берекеси жарасқан Казакстанда дауыс беру өтө кызгылыктуу дедим мен кәмил сенем. Сонтон бәриңизди сол сайлауга шақырамын. Даусыңызды қалаған партиямызға берейік. Халқымыздың болашағынан үлкен үміт жасап отырған, үлкен жоспар құрып отырған бұл партиялардың әрқайсысының жолы болсын. Сонтон сайлауға келіңіздер. Бұл дауысты Бибігүл Төлегенованың ең алғаш дауыс берген кезде есінде жоқ. Әйтеуір талай сайлауды көрді. Тек бұрын кеңестік Қазақстанның сайлауына қатысса, бүгінде тәуелсіз елдің тағдырына байланысты таңдау жасайды. Мен ойлаймын, сайлау деген ол өте үлкен жауапты жұмыс. Мен әсіресе жастарға айтатыным, мен бармасам да сайлау өте беретеуге болмайды. Сіздер жастарсыңдар, ертең сіздердің өміріңіз ол қандай болса да, сондықтан қашпауларың керек онан. Ондай жұмыстан қашпау керек. Еліңе әсіресе егемендік болғаннан кейін еліңе еңбек етуге тырысу керек. Әрине, біздің мына парламентке білімді, ақылды жоғарғы деңгейдегі болмаса мына халық ұнататын, халық сүйетін адамдардың барып жатқаны бізге өте пайдалы. Сол үшін дауыс беруіміз керек деп ойлаймын. Ал енді олар баратын болса, біздің де үлкен-үлкен мәселелеріміздің шешілуіне себін тигізеді. Сондықтан қалыс қалмайық, сайлауға уақытында дауыс беруге тырысайық. Мен болашақ үшін, жастардың жарқын өмір үшін дауыс беремін. Бұл Мырзатай Жолдасбековтің әрбір сайлаудағы ұстанымы темірқазығы. Қазақ руханиятының білгірі сайлауды болашақты таңдау деп түсінеді. Сондықтан да саяси науқанды мереке ретінде қабылдайды. Көбірек ойлайтын мына біздің балалардың бақыты. Құдайға тәубе, қазір біздің жастарымыз өте талантты. Газеттерден оқып, теледидардан көріп отамыз. Осы неше түрлі әлемдік сайыстардан, ғылыми жобалардан жеңіп келіп жатады біздің балаларымыз. Құдай ау, кішкентай жан сая дейтін бүлдіршініміз 4 дүркін әлемнің чемпионы болды шахматтан. Құдай берген деген осы емес пе? Осында жастарымыз көп. Осылардың келешегі үшін дауыс беруіміз керек. Еліміз тыныш болсын деп, аман болсын ел. Осы ынтымағымыз беки берсін. Алла тағала осы бергеннен жазбасын деп дауыс берейік деп мен бәріңіз шақырамын. Қазақ қоғамы үшін сайлау таңсық дүние емес. 20 жылда біразын өткердік. Өстік, өндік, өркендедік. 7 партияның жұмысы да әл қуаты халық алдындағы абырой беделі де белгілі. Ендеше таңдаңыз, сіздің таңдау ел болашағы үшін маңызды. Есболат Айдабосын, Айгерім Мұса, Айгүл Ермахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сайлау ел болашағын айқындайтын айрықша саяси науқан. Бұл елдің қиыр-қиырындағы тұрғындардың пікірі. Сайлауға бұқара белсенді әзірленіп жатыр. Бүгін ұлттық арна тілшілері кейбір облыстардағы тұрғындармен тілдесіп, пайымдарын білді алдағы саяси дода туралы. Бас қала тұрғындары саяси шараға сақадай сай. Дауыс беру әрбір қазақ азаматының борышы деп санайды олар. Халықтың айтуынша науқанда берілетін әрбір дауыс ел үшін маңызды. Алла амандығын берсе, өз партияма дауыс беремін. Дайымын. Ол мен үшін де маңызды, ел үшін де маңызды. Сайлау мен үшін өте маңызды. Мен Қазақстан Республикасының азаматы ретінде сол сайлауға қатысуды өз борышым деп есептеймін. Енді сайлауға баруға әр кісінің борышы. Сайлауға
сайлауға алғайда барып жүрміз, ертең сайлауға барамыз жанымыз бен. Мәжіліс пен жергілікті мәслихат сайлауына оңтүстік қазақстандықтар да бір кісідей қатыспақшы. Олар дауыс беру ел болашағы мен мемлекеттің өркендеп дамуы үшін аса қажет деп санайды. Жексенбі күні болатын парламент мәжілісіне және жергілікті мәслихаттарға депутаттар сайлауға қатысамын. Қатысу арқылы өзімнің еліміздің болашақтағы әлеуметтік, экономикалық, саяси дамуына өзімнің үлесімді қосамын. Жалпы бұл сайлау еліміздің демократиялық жолмен қарыштап дамып келе жатқандығын білдіреді. Себебі әртүрлі партиялар өздерінің өкілдерін осы сайлауға қатыстырып отыр. Сайлаудағы мұндай бәсеке ел болашағы үшін, оның өркендеп дамуы үшін өте қажет деп ойлаймын. Сайлау науқандарынан ешқашан қалыс қалмайтын қызылордалықтардың биылғы шараға дені қатысқалы отыр. Бүгінде ел алдындағы өзінің азаматтық міндетін орындауға кәрі жас белсеніп, алдағы жексенбіні асыға күтуде. Әрине, мен міндетті түрде сайлауға барам. Өйткені бұл бір жағынан жаңағы қызық болса, яғни саяси додада кімнің ұтып, кімнің жеңіске жететіні, екінші жағынан бұл еліміз үшін өте маңызды сәт, яғни халық қалаулыларын таңдайтын күн. Мен ойлаймын, әрбір осы Қазақстан елінің азаматы, ұлтын сүйетін, халқын қадірлейтін бұл сайлауға міндетті түрде қатысып, өзінің дауысын беру керек деп. Қаңтардың 15-інде өтетін сайлауға Қазақстанның барлық жастары міндетті түрде атсалысулары керек. Шығыс қазақстандықтар осылай деп есептейді. Қазақстанның болашағы бұл жастардың қолында, бұл біздің ертеңгі күнге деген сеніміміз. Біз мен тек өзім үшін ғана бармаймын сайлауға, халқымыз үшін де барам. Өйткені бұл сайлау халқымыздың болашағына да тығыз байланысты. Бұған бейжай қарауға болмайды деп есептеймін. Сайлауға семейлік жастар ерекше белсенділік танытып отыр. Саяси науқанға дайындық басталғалы қаланың жастар ұйымдары түрлі акцияларды қолға алып, халықты 15-ші қаңтарда өз таңдауын жасауға шақыруда. Студенттік жастар ұйымдары бұл жолы би алаңында бас қосты. Жастар көп шоғырланады деп саналатын көңіл көтеру орындарында мен өз даусымды беремін деген атпен кеш ұйымдастырылды. Осындай шаралар жалпы Семей қаласында бірнеше күн бойғы жаласын тауып келе жатқан шаралардың бірі. Барлық жастар қазірдің өзінде көріп тұрғандарыңыздай барлығы белсене түрде 15-ші қаңтар күні сайлауға барып өз дауыстарын береді деген сенемін. Жексенбі күнгі маңызды саяси шараға Атырау облысының электораты дайын. Мұны дауыс берушілердің көңіл күйінен де байқауға болады. Сайлау алды көңіл күйім жақсы. Енді өзімнің жаңағы борышымды азаматтық немді есептеп, өзімнің дауыс беретін адамыма дауыс берем. Халық бұл шараға үлкен жауапкершілікпен қарайды. Барлығы да өз таңдауларын жасауға асық. Енді дауыс беру күнін күту ғана қалды. Бақытжан Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Я дауыс береміз деп жексенбі күнді бүкіл облыстың тұрғындары күтіп отыр. Сайлау учаскелері қажетті құралдармен толық қамтылып, дауыс беру жәшіктері, сайлаушылардың тізімі мен бюллетендердің барлығы таратылған. Ал денсаулығына байланысты сайлауға келе алмайтын азаматтар үшін бөлек тізім жасалды. Маңғыстау өңірі сайлау өткізуге дайын. Облыстық, аудандық және қалалық мәслихаттар депутаттығына 263 адам үмітті. Бұл облыста барлығы 172 сайлау учаскесі қызмет етпек. Оның ішінде 28-і Жаңаөзен қаласында орналасқан. Мұнда 50800 адам дауыс беруге құқылы. Әзірге нақты белгілісі ОБСЕ миссиясынан 2, ал ТМД елдерінен 3 байқаушы сайлау барысын бақылайды. Біздің облысымызға халықаралық байқаушылардың қызығушылығы бар. Сондықтан барлығы заңға сәйкес халықаралық байқаушылар болмаса шетелдік ақпарат құралдарының өкілдері орталық сайлау комиссиясының аккредитациясынан өтіп құжаттарының бәрі келетін болса, олардың сайлау учаскелеріне барып байқауына толықтай мүмкіндік жасалады. Астана қаласы да жексенбіде сайлау өткізуге сақадай сай. Қазір елордадағы 25 округ бойынша 239 сайлау учаскесі тіркелген. Олардың барлығы да 2 күннен соң өтетін саяси науқанға әзірліктерін білдіріп отыр. Бір айта кетерлігі, әуел баста Астана бойынша мәслихатқа 137 үміткер тіркелсе, табыс декларациясын көрсете алмағандықтан 56 кандидат додаға қатыспайтын болды. Астана қаласында сайлау өткізуге 239 учаскелік комиссиялар құрылды. Бүгін сол учаскенің бәрі сайлаушыларды қабылдауға дайын. Барлық жағдайлар жасалған, комиссия мүшелері бәрі орында. Ақтөбе облысында округтік, учаскелік, аумақтық комиссиялар маңызды науқанға тыңғылықты әзірленген. Өңірде түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттығына 456 адам үмітті.
Саяси науқан күні жұмыс істейтін 521 сайлау учаскесінде 434 мың сайлаушы өз таңдауын жасамақ. ОБСЕ-нің адамдары екі адамы осы бір айдан бері жұмыс осы облысымызда жұмыс жасап жатыр. Аудандар да аралады бұл кісілер енді 12 адам тағы да қосылады. Төрт ауданға баратын ойлары бар. Қалғандар осы қаланың басында жұмыс жасайды деп отырмыз. Алматы қаласының сайлау учаскелері де алдағы саяси додаға толықтай дайын. Сайлау күні шаһар бойынша 472 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Ал саяси науқанның әділ өтуін отандық және шетелдік байқаушылар мен әр партияның сенімді өкілі қадағалап отырады. Учаскеде 2842 адам тіркелген. Сол 2848 адамның 29-ы үйден дауыс береді, денсаулықтарына байланысты. 26 бізде сайлаушылар бірінші дауыс берейін деп жатыр. Биыл сайлау учаскелеріндегі қауіпсіздік мәселесі де басты назарға алынған. Төтенше жағдайлар және ішкі істер органдарының қызметкерлері қоғамдық тәртіпті жіті бақылауға алды. Жасын Біркенов, Жазира Әбіл, Әлия Таласова, Айгер Мусина және Әуесбайдың қанаты ұлттық арна. Қазақ мемлекетіндегі сайлау ашық әрі әділ өтетініне сенім мол. Еуропалық бір топ байқаушылар бүгін елбасымен кездесуде осыған көз жеткізгендерін мәлімдеді. Сайлауды байқауға келген Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының парламенттік ассамблеясының миссия басшысы Жуао Суареш бастаған делегация Қазақстандағы саяси науқаннан бөлек елдің әлеуметтік экономикалық дамуы туралы президентпен ой бөлісті. Ақордадан Әуесбайдың қанаты. Еуропалық байқаушылар Қазақстандағы демократия үрдістеріне оң баға беретіндерін айтты. Демократиялық үрдістерді жолға қойған Қазақстан үкіметі алдағы сайлауды да өз деңгейінде өткізетініне сенім білдірді қонақтар. Біз президентпен сайлау барысын талқыладық. Өз басым сайлауда транспарентті әділ өтетінін оған дайындықтан ақ байқауға болады. Қазір Қазақстанда экономиканың барлық салалары бойынша даму бар. Ендігі даму сайлаудың нәтижесінде де көп байланысты. Өйткені сайлау қорытындысы бойынша сайланған депутаттар елді тек қана қарышты қадамдарға бастайтынына сөзсіз. Мен президентке кезінде Афины қаласының 13 жылда салынғанын айттым. Оның жанында Астанада 10 жылда салынды. Бұл үлкен жетістік. Елдің ендігі дамуы демократиялық үрдістердің қалай өрбейтініне байланысты. Қазіргі үрдістердің өзі көңіл көншітеді. Президент Нұрсұлтан Назарбаев мәртебелі қонақтарға Қазақстанға қолдау білдіргендер үшін алғыс айтты. Бүгінде еліміз экономиканың барлық көрсеткіштері бойынша алда келе жатқанын айтқан елбасы меймандарға экономикалық үдеріс бар. Ендеше бұл үдеріс ендігіде саяси жаңару жаңғыруға жол ашатынын ашып айтты. Қазақстанның экономикасы осы жылдарда 16% өсті. Даму қарқыны жөнінен біз қазір Қытай мен Катар мемлекеттерінен кейін 3-ші орында келеміз. Елге келіп жатқан инвестицияның 80% шетелдік. 3 жылда зейнетақы 2 есе өсті. Елбасымен кездесуге Ақштың атақты Джеймстаун қорының аға сарапшысы Владимир Сокер да келді. Ақштың ТМД елдері мен Шығыс Еуропа бойынша аса танымал білікті маманы Қазақстандағы сайлаудың әділ өтуіне кепіл болар алғышарттарды айтты. Мен Қазақстанға сайлау барысын байқауға осымен екінші рет келіп отырмын. Сайлаудың ойдағыдай өтуінің ең басты алғы шарттарының бірі бұл барлық партиялардың бұқаралық ақпарат құралдарына шығуына теңдей мүмкіндік берілуі дер едім. Еуропалық байқаушылар Қазақстандағы сайлауға қатысты мәлімдемелерін дүйсенбі, яғни қаңтардың 16-сы күні жасайтындарын айтып тарқасты. Әуесбайдың қанаты Қазақстан ұлттық арнасы президент телерадио кешені көмегімен. Халықаралық байқаушылар бүгін конституциялық кеңесте болды. Литва Республикасының бұрынғы президенті Роландас Паксас пен Еуропарламент депутаты Александр Мирский конституциялық кеңесінің төрағасы Игорь Роговпен жүздесті. Байқаушылар саяси доданың әділ әрі ашық түрде өтетіндігіне сенім білдірді. Александр Мирский 5 жылдан бері Қазақстандағы сайлауды бақылап келе жатқан тілге тиек етіп, сайлауға сәттілік тіледі. Ал мемлекеттік хатшы Қанат Саудабаев ОБСЕ парламенттік ассамблеясы сайлауды бақылаушылар миссиясының басшысы Жуао Суарешті, Еуропа кеңесінің парламент ассамблеясы делегациясының басшысы Эльза Пападимитриумды, сондай-ақ ОБСЕ демократиялық институт және адам құқығы бюросының басшысы Миклоша Харастиді және кезектен тыс парламент сайлауды бақылау жөніндегі ТМД атқару комитетінің бірінші орынбасары Владимир Гаркунды қабылдады. Мемлекеттік хатшы мәртебелі меймандармен елімізде өткелі отырған кезектен тыс сайлаудың барысы жөнінде әңгіме өрбітті.
Сондай-ак бүгүн парламент сенатынын төрагасы Кайрат Мами Жуао Суарыш баштаган Европадагы каупсуздук жана ынтымакташтык уюму парламенттик ассамблеясынын байкаушылар делегациясын кабылдады. Кездешүү барысында сенат төрагасы элдеги саясий жүйөнү одан ары жаңгыртууда, мажилис шайлоонун эрекше маңызын атап өтүп, айкын жана адил шайлоо өткөрүүгө зор маңыз берилет деди. ОБСЕ парламенттик ассамблеясынын байкаушылар миссиясынын башчысы Жуао Суарыш жаңы өзендеги шайлоону өткөрүүгө жана онун барысын кадагалоого кажетти жагдай сауга бел шеше кирскен ел бийлигинин чечимин жогору бааалады жана көп партиялык мажилисти калыпташтырууга дамын толуктай куптайтынын жеткизди. Бүгүн орталык шайлоо комиссиясында бир нече кездешүү өттү. Саясий науканды саралоого келген байкаушылар комиссия мүчөлөрү менен дүркүн-дүркүн кездешип, көргөн, билген, көңүлгө түйгөндөрүн, пикир пайымдарын ортага салды. Ретрет менен Эркин Таңатканулу. Сайлау өтөт дегел бери сайлау комиссиясы отурган кыймараттан атаяк арылган эмес. Дүркүндө дүркүн кездешүү бүгүндө өттү бир нече. Төрага Турганкулов Шанхай ынтымакташтык уюму байкаушылар миссиясы өкүлдөрүн кабылдады. Аталган уюмдан бул сайлауды байкауга 11 адам келип отур. Биз сайлаудун барысын кадагалоодо бир катар кезеңдерге бөлдүк. Себеби Шанхай ынтымакташтык уюму бир нече мамлекеттердин куралган уюм кой. Сайлауды объективдүү баалайбыз. Жаңы өзендеги жагдайды газеттен окуп билдим. Соган карамастан, ул калада шайлоонун өтүү бул элдеги адам кукугун сактоо секилди демократиялык кумулуктардын жогору бааланатынын байкатты. Ал мына бир топ байкаушы өз кандастарыбыз төбө бир түрк коомунун өкүлдөрү. Кубандык Турганкулов алдымен тутас шайлоо науканынын калай өтүп жатканына токтолду. Содон соң бул шайлоодун Жаңыөзен каласында болмой кала жаздаган тууралуу тапчиштеп баяндады. Ал түрк тилдес байкаушылар болсо президент чечиминин маңызына токтолду. Бир жагынан төтөнчө жагдай болганы менен келеси жагынан алганда шайлоо ал конституциялык хак, ягъни осы хакты эскергенде шайлоо өткөрүү өтө дурус. Әсіресе президенттің бұл шешімін мен осы тұрғыдан жоғары бағалаймын. Егер ол қалада шайлоо өтпегенде халықаралық қауымдастық тарапынан басқаша бір көзқарас қалыптасуы мүмкін еді. Бұл ретте бір жағынан құқықтық, екінші жағынан саяси дұрыс шешім қабылданды деп есептеймін. Сайлауда ештеңені бұрмаламай тек көзбен көріп, қолмен ұстағанды ғана айтамыз деп ұстанымдарын ашық білдірген бауырлас байқаушылар сайлау күні оңтүстік облыста қызмет етпек. Кездесулердің соңы бұл емес. Орталық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары әрі мүшесі Владимир Фо